Assalamu alaikum ağayın. Осы көптен бері видео жазбадым. Тағы бір жазып отырған себебім баяғы айтатын сөзім бәрі сол оқу керек. Өйткені сіздер білесіздер біздің мемлекетте А категориясы мотоцикл, Б категориясы жеңіл автомобильдерге оқудың керегі жоқ. Ол әзірше сондай, ол 16 жыл сол заңға еніп кеткен. Сол 16 жылдан бері қазір статистика қарасақ авария саны көбейіп кетті. Оның не үшін екенін өздеріңіз түсініп отырған шығарсыздар, иә? Кез келген салада адам деген көлік жүргізу үшін или басқа да кез келген затты іс-әрекет жасағанда адам деген бір басында білім болу керек, иә? Білім болмаса әрине өте бір неге қол жеткізу өте қиын, иә? Кез келген нәрсеге қол жеткізу қиын. Сондықтан алғашқыда сіздерді оқып, сіңірген рөлге отыру керек екенін айтқым келіп отыр. Ылғи да сөйтіп айтып отырамын, байқайсыздар. Енді бір айтатын нәрсем, қазір бізде тест бар ғой. Тестті сатып алып жатырмыз. Дұрыс, ол сатып алу керек, оқу керек. Бірақ көпшілігіміздің ойымыз сол тестті тек жаттап алсақ екен. Жаттап алсақ болды, сонымен әйтеуір тапсырсам болды дейді. Енді тестті тапсырады, бірақ практикаға енді құлаватыр. Оны да байқаған шығарсыздар. Неге практикаға құлайды? Сондықтан біреулер айтады, мен деген сын теория емес, тек практиканы ғана оқысам ғой деді дейді. Мысалы үшін, күніне бір 10 адам телефон соқса, соның 9-ы тек практика керек дейді да. Тек практика керек дейді. Неге олай дейсіз десем, енді көлікке отырып кішкене әрі-бері жүрсем үйренем ғой дейді. Иә, дұрыс айтасыз, үйренесіз, бірақ бұл жерде көлікті қозғалтуды үйренесіз. Иә, қозғалтуды үйренесіз. Бірақ соны қалай қозғалту керек? Ол кішкентай жылдамдықпен жүрген кезде ол іштен кетпес. Енді бірақ үлкен жылдамдықпен жүрген кезде уже кішкене қиындық туады. Иә, ол жерде сізді мына миыңыз жылдам қабылдай білу керек. Жылдам шешім қабылдай білу керек, иә? Аяқ қолымыз автоматты түрде дұрыс жұмыс істеу керек. Оны ең бірінші үйренуіміз керек теория жүзінде. Өйткені біз деген практикада қорқыныш болады. Біз қорқыныш қорқып отырған нәрсені біз онша қабылдай алмаймыз. Сондықтан бірінші теорияны деген тыңдаймыз. Жаңа одан кейін ішінде тесттер бар. Тесттермен біраз кішкене жұмыс жасаймыз. Сол кезде сізге ақырындап ақырындап миыңызға сіңеді. Миыңызға сіңгеннен кейін барып ұрылып отырған кезде вот менің сөзіме сеніңіз да, сіз деген ешқандай теорияны білмей ұрылып отырып көріңіз. Содан кейін барып теорияны оқып барып отырыңыз. Жер мен көктей болады. Менің сөзіме сеніңіз. Содан кейін ол құрылып отырғаннан кейін сіздің бәріңіздің арманыңыз не? Сол көлікті аман есен жүргізу. Солай ғой, иә? Бәріміздің ойымыз сол ғой. Сондықтан көлікті аман есен қозғау үшін, вообще жүргізу үшін сіз деген осы жас кезі де болсаңыз тіпті жақсы. Жас кезіңізде соны автоматты түрде миыңызға ақпаратты құйып алсаңыз, ол ақпаратты әрқалай құюға болады. Дұрыс немесе бұрыс. Көп жүргізушілер енді 50%-тен жоғары болып кетті. Қазір 60%-тай жүргізушілер көлікті жүргізеді ғой, бірақ кішкене дұрыс жүргізбейді. Неге? Ол дұрыс жүргізгісі келетін шығар, бірақ сол қалыптасып кеткен да жаңағы. Әдет қалыптасып кеткен да, сонымен жүре береді. Енді оны қанша айып болды көтер, ол проблеманы шеше бермейді да. Айыппұл жарайды, бір адам төлейді. Келесі жолы оны есінде жүреді, сол ережені бұзбай жүреді. Сол келесі жол бір ережені бұзады, ол жерде де айыппұл төлейді. Сондықтан әрқайсысына айыппұл төлей бермеу үшін бір рет оқып алсаңыздар болды емес па? Ал енді оқудың құны сол айыппұлдың құнымен бірдей ақ қой, білсеңіз, иә? Сондықтан ағайын, теорияны оқыңыздар, иә? Қазір сөнген теорияның бір полюсін айта кетейін сіздерге. Теория бізде онлайн және жеке дара, тек сізбен ғана, жеке сізбен ғана оқытайын. Егер біз топпен оқысақ, онда әр адамның өзінің несі бар да, мысалы үшін талабы бар. Ол екі адамның талабы бірдей болмауы мүмкін. Сондықтан топпен оқыту өте қиын. Сондықтан біз жеке оқытамыз. Соның жеке оқытқанның плюсы сіздің уақытыңызға мен тәуелді боламын да, сізге қай кез ыңғайлы сол кезде. Яғни сол кезде сабақ өте береміз.